Арнайы жасақ айрықша міндет. Олардың атауы өте көп. Сұңқар, бүркіт, көкжал, боран және тағы басқа. Атай айтып тұрғандай, олар ерекше мақсаттағы арнайы жасақтар. Ақсауыттың түсірілім тобы осындай арнайы бөліністердің бірі. Арнайы мақсаттағы қызметінің тыныс тіршілігімен танысуға келді. Ендеше мемлекет қауіпсіздігін кірпік қақпай күзетіп жүрген сайыпқырандарымыздың бір күнімен танысайық. Төтеден келген оқыс оқиғаларда тосыннан жедел тойтарыс беріп, бейбіт күндегі тыныштығымызды қорғап жүрген сайдың тасында жігіттердің әрбір операциясы ерлікке толы. Бірақ олар ешқашанда паш етілмейді, өйткені мемлекеттік құпиямен пара-пар. Мұндай жігіттерден тұратын жасақ барлық күштік құрылымның құрамында бар. Майор мырза, айтыңызшы, осы арнайы жасаққа сарбаздарды қалай іріктеп алады? Қандай іріктеуден өтеді? Айбынды арнаулы мақсаттағы қызметінің қатарына қабылдануға ниеттілер көп ақ. Бірақ қатаң іріктеуден өтіп, сүрінбей өтетіндері өте некен саяқ. Қызметінде жүрегінде түгі бар, сен тұр, мен атайын дейтін жігіттер қызмет етеді. Ең бастысы іріктелу барысында үміткерлеріміз сұхбат жүргізіледі. Сұхбат барысында үміткерлердің жасы 23-27 аралығында. Бойы 180 сантиметрден жоғары. Білімі жоғары, әскери немесе азаматтық оқу орындарын аяқтаған, спорттық жетістіктері бар. Және осы қызметіне не үшін келе жатқаны, және қандай көзқарасы бар, сондай сұхбат жүргізіледі. Сіз өзіңіз қалай келдіңіз? Қандай сынақтардан өттіңіз? Қанша жыл болды қызмет етіп жатқаныңызға? Менің лақабатым артист. Осы қызметте қызмет атқарып жүргеніме 15 жылдай болды. Сонда сіздер тек осындай лақабатпен жүресіздер, иә, артист деген? Есімдеріңізді айтпайсыздар ма? Тек қана осы лақабатпен жүреміз. Сіздің есіміңіз құпия болады екен ғой, иә, сонда? Иә, біздің әрбір жедел жауынгерлік іс-шараларымыз, олар өте құпия. Енді сіздің осындай жерде қызмет ететініңізді үйіңіздегілер, туыстарыңыз біле ма? Әрине, менің отбасым біледі. Және жақын туғандарым біледі. Және олар осындай ауыртпашылық бар екенін түсінеді. Қолдау көрсетеді. Және осы қызметінде қызмет атқарғанды мақтан тұтады. Ал еңбек өтілі қанша жасқа дейін? 15 жылдың аралығында қызмет етеді, 10-15 жылдың аралығында. Өйткені оның ауыртпашылығы өте зор. Кейін зейнетке шыққан азаматтар, зейнеткен қызметкерлер. Қалады ма осында? Қызметте кеңесші болып, немесе өзінің тәжірибесін бөлісіп, нұсқаушы болып жұмысқа қалады. Сәлеметсіздер ме? 5 минут уақыттарыңызды өлсеңіздер, иә? Сіздерге бір сұрақ қойсам, маған қызық болып тұрғаны, мына жерде нысана қанша метр жерде орналасқан? Нысана қазіргі кезде 540 метр. Нысанаға оқтың дәл тигенін сіздерде кім жаңағы бақылайды, бағалайды, қадағалайды? Бізде нысанаға атқан оқ өзіміз оптикалық көздегіштен бізге көрінеді. Және де бізге нұсқаушылар айтады, оқтың қайда тигенін. Қазір қандай автомат дейміз ба, бұны не деп айтады? Мергендік қару, Сако ТРЖ, сен мылтығы. Калибрі 7.62-51, 3.8 винчестер оқтары. Енді сіздердің мамандықтарыңызға қандай талаптар қойылады мысалы? Арнайы мерген көз жақсы көретін адамдар да ма? Әрине, көз көруі жақсы болу керек. Сонымен қатар бұл жерде мергендерге қойылатын талап жоғары интеллект, эмоционалдық тұрақтылық, денсаулығының жақсы болуы, сондай ақ физикалық көрсеткіштерінің жақсы болуы негізгі талаптар. Сонымен қатар кез келген қарудан қару ату өнерін
меңгеруге тиіс. Бұндай оқу жаттығулар аптасына неше рет өтіп тұрады? Бізде аптасына оқу жаттығу жиындары екі рет болады. Осы дала полигонында өзіміз атуымызды, барлық тактикалық дайындықтарымызды пысықтап, шеберлігімізді шыңдаймыз. Енді маған қызық болып тұр, өзімнің мергендігімді қаншалықты мерген екенім тексеріп көрсем. Маған атып көруге рұқсат па? Көріңіз әрине. Сіз қараңызшы, бір ақ тұрып, ортасында қара тұр, сол ма? Сол, иә? Дайынсыз ба? Дайым. Ай, брат, на отчет. На екі деп. Екі айтып, сіз айтып. Так, екі. Қазір жоқ, мен бес, төрт, сөзі. Екі дегенде атам, иә? Иә. Бес, төрт, үш, екі. Жақсы. Құлағым тиіп қалды. Енді майор мырза, өзіңіз туралы таныстырыңызшы. Өзім енді қызметте, арнаулы мақсат қызметінде 7 жылдан асты. Біз ұлттық қауіпсіздік комитеті жаңағы техника барлау бөлімінде жұмыс істейміз. Сіздің назарыңызда міне біздің ұшқыш ұшу аппаратының заманауи бір белгісі ұсынылған. Иә, біз дрон деп айтамыз ғой енді. Мындай үлкен дронды бірінші рет көру. Негізгі тапсырмасы бұл іздестіру қызметі, иә. Негізгі бұл іздестіру және идентификация, объектілерді идентификация жасау. Сол ең басты мақсаты осы дронның. Түрлері көп. Өзінің навестары бар, керек болса басқа да мақсаттарды орындай біледі. Мерекелерде, шараларда қолданылады, оны енді көрсетуге де болмайды. Айтуға да болмайды, сіздерде бәрі құпия. Айтуға да болмайды, бұл комплекс бәрі бар, бәрі бар. Біздің қызметіміз заманауи техникамен қамтылған. Өзінің тарихында арыстандықтар көптеген жедел операцияларға қатысып, ең күрделі деген террорлық актілердің өзін санаулы секундтарда шешуге зор үлес қосып жүр. Көзге көрінбесе де, арнайы операция жүргізіп жатыр деген сөздің өзі баршаны алаңдататыны рас. Ал сол операцияларды орындайтын арнайы жасақтың әр қимылы қауіпке толы. Ату дайындығы кезінде жаттығуларды орындау барысында қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды бұйырамын. Еркін тұр. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнаулы мақсаттағы қызметі терроризмге қарсы күрес мақсатында жасақталған құрылым. Ол еліміздің арнайы жасақтарының ішіндегі элитасы. Кәсіпқойлығы да, жасанып, жарақтануы да анағұрлым жоғары деңгейде. Бұл бөлімше тек офицерлер санатынан жасақталады. Әр деректерде әртүрлі келтірілгенімен жасақ құрамында қанша адам бар екені құпия. Қазір мына жерде қандай жаттығу болады? Бүгінгі жоспар бойынша орындалатын жаттығулар. Олар бірінші сенімділікке арту, екінші жаттығу тактикалық әдістерді пайдалана отырып, халқының артынан жұмыс істеу, және үшінші жаттығу роботтың көмегімен және тактикалық әдістерді пайдалана отырып бөлмені тазарту. Енді осындай оқу жаттығулар аптасына неше рет өтіп тұрады? Бұл кестеге сәйкес аптасына 3-4 рет жүріп отырады. Енді қазір өтетін оқу жаттығу қандай қарумен болады? Бүгінгі өтетін оқу жаттығулар, олар бізде пистолет Glock және пистолет пулемет Scorpion деген қолданылады. Және олардың әрқайсысы қолдану шамасына және қай жерде қолданғанына байланысты белгіленеді. Және оқу жаттығу түрлеріне байланысты. Бір оқу жаттығу қанша уақыт алады? Кем дегенде ол оқу жаттығуының өзі 3 минуттан басталады және уақытсыз шектеусіз кете береді. Сіз өзіңіз баға бересіз бе сонда? Жоқ, белгіленген нормаға сәйкес бағаланады. Қызмет еткен өзгіп жатқаныма 7 жыл болды, қазылмайын шақыру болады.
лахабайт дегенде ол кличка деп сақталып келеді. Бізде позывной дейді. Позывной мысалы Шакур болады. Осы салада кинология саласында жұмыс қызмет атқарып жатқаныма 7 жыл болды. Енді өзіңізге қиын емес па? Арнайы жасақта қызмет ету? Жоқ, ешқандай қиындығы жоқ. Басында бәріне қиын болады. Үйренеді. Мұнда ұжым жақсы. Өте дайындықта жоғары дәрежеде. Бәріне де уақыт өтуімен, өзінің жаңағы ұмтылуымен, ниетіңмен тырысып, күш салып, өзің осылай үйреніп, ары қарай жеңіл болады. Оған өзің ең бастысы өзің тырысу керексің, соған ниетің болу керек. Ары қарай бәріне үйренуге де болады. Енді мына сіздің қызметіңіз туралы ашығырақ айтсақ, иә? Мындай иттермен, ақылды иттермен дейік, иә? Жұмыс істеу қиын емес пе? Тілдеріңізді қаншалықты алады? Қалай үйретесіздер бұл иттерді? Қазіргі осы қасымызда отырған иттерге қарасақ, мына иттер біздер бельгиялық овчарка породасының иттері. Бұл ит, мен мысалы осы Хонда, лақабаты Хонда. Хонда, иә. Осы итті мен кішік кезінен, үш жарма жас кезінен таңда өзім алып келген итім. Қазіргі таңда бұл ит жарас заттарды іздейтін арнайы ит болып табылады. Қалай үйретесіздер? Үйреткенде бұған методикасы бар өзің үйрететін. Жалпы үйреткенде біз өзіміз түрлі методика қолданамыз. Көбінесе ойнап үйретеміз, ойын арқылы. Бұл ит болғансың, кішкентай ит болғансың, күшік болғансың, оған ойын керек болады, қызығушылық болады ойынға. Жарыс заттарды тығып, арасында ойынын тайшырайт етіп, ойнап, араластырып, сол ойын арқасында, немесе тамақтың арқасында иттің өзіне байланысты қандай не табылады деп, тамаққа үйретілген ба, көбінесе тамаққа жақын ба асқа, әлде ойынға жақын ба, соған байланысты. Енді Хонда ойынға жақын сияқты, иә? Бұл ойынға жақын, иә. Күніне неше рет ойнатасыздар? Күніне бір мезгіл ойнату міндетті боламыз. Ойнатамыз. Соның арқасында итпен жаңа бізде контакт деген болады. Контакт сол дұрыс жаңа байланыс жақсы болады да. Ит өзінің хозяйын тани біледі. Сол кезде көп қасына жақындап ойнатқызып, асын беріп, ойнатқызып далаға шығарып жүргізгеннің өзінде итпен байланыс нығаяды деп күшейеді. Соның арқасында ит өзінің хозяйынына, өзінің тәрбиешісі дейді, өзінің тәлімгеріне жақын болады. Соның арқасында. Өзіңіз үйреттіңіз, иә? Иә, осы үш жарма жасынан бастап, осы итпен мен жұмыс жасап, әліге дейін бұл үйрету уақыты тоқтады деп айта алмаймын. Бұл итті осы қызметтен кетемін дегенше біз оны үйретумен айналысамыз. Неше жылға дейін бұлар қызмет етеді? Неше жасқа дейін? Біздің бұйрықтар бойынша, ішкі бұйрықтарымыз бойынша 7-8 жасқа дейін қызмет атқарады ол кезде. Мына аяғына не киіп алған, маған түсіндіріңіз? Бұл арнайы аяқ киім. Иттерге арналған аяқ киім. Не үшін? Бұл иттің аяқ киімі не үшін керек деп айтсақ, мысалы бір бөлмеге кірген кезде ғимаратқа ол жерде андай сынып жатқан нелер болуы мүмкін. Жаңағы бутылкалар дей ма, осы ретте предметі, иә, содан қорғайды аяғын, бұның аяғын. Жаралап алмас үшін, иә. Жаңа жарылғыш заттарды анықтау үшін дедіңіз ғой. Бірінші сонда осы иттер жібересіздер ма? Негізі взрывотехническая группа деген болады, сол жарылғыш топ, жарылғыш заттарды іздеу тобы. Соның ішінде бірінші очередь сол кинолог қолданылады итпен, жұмыс істейді. Ит кинолог итпен, арнайы итпен барып іздейді. Ит белгі көрсетеді, осы жерде бар жоғын. Сол кезде біз баяндаймыз. Сол кезде ол сонымен анықтап, өзі жұмысымыз атқарып кетеміз. Сол ары қарай уже взрывотехническая группа өзінің жұмысын атқарады дальше. Іздейді, жаңағы рентгенге түсіреді соны. Атуға дайын. Қарван жарды аяқтарға. Мына жарғыш техник дедіңіз ғой, иә? Қызметімен таныстырыңызшы мені. Жалпы негізі біздің қызметтің ішінде жарғыш техника деген бөлім бар. Бұл бөлімнің негізгі мақсаты еліміздің аумағындағы табылған, қолдан жасалған жарылғыш заттарды залалсыздандыру болып келеді. Бүгін сіздер көріп отқандарыңыз сол залалсыздандыру жаңағыдай біздің міндетіміздің орындауы бірден бір себебі болғандықтан бүгінгі оқу жаттығымыз осыған арналады. Кез келген жағдайларда жарылғыш зат орналасуы мүмкін. Мүмкін сыртта, немесе ғимараттың ішінде, немесе автобустың ішінде. Бұл қызметкеріміз бізде жарылғыш техниканың, біз үштік болып жұмыс жасаймыз, жалпы үштік болып. Соның бұл екінші қызметкері, жаңағы бірінші кинолог мырза кетті, кинолог жаңа итмен барып жаңағыдай күдікті затты анықтап келді. Содан соң, одан соң біз жаңағыдай ол
күдікті затты, жарылғыш зат екенін көзім жеткізу үшін мақсатында жарылғыш техник маманын жаңа костюммен, өзінің арнайы костюмімен, жарылғыш техникалық костюмімен рентген аппаратпен жібердік. Оны жаңағыдай техникалық күйде робот, техникалық күйде көріп алу үшін. Негізінен роботты жіберуге болады. Басында айтып өткендей, робот кейбір жағдайларда ол бару мүмкіндігі жоқ роботтың. Сондай жағдайларда ғана біз жарылғыш техник маманды арнайы костюммен жібереміз. Костюм демекші енді, костюм туралы сұрайықшы. Енді мына костюм қазір маған бір қызық көрініп тұр. Бұл қанша килограммына костюм? Сізге ауыр емес па? Шамамен 36-35 килограммды шамада. А қанша сағатқа дейін осы форманы киіп оқу-жаттығу жасайсыздар? Енді әр уақытта әртүрлі бар. Күні бойы киіп жүреміз. Күні бойы? Қиын емес па? Қиын, енді таңдаған маманымыз осындай. Үйренеміз, түземіз. Бүгін елімізде әртүрлі күштік құрылымдарға қарасты 20-ға тарта арнаулы қызмет бөлімшесі бар. Көпшілік олардың кейбірінің атауын ғана естігені болмаса, мақсат міндетін атқаратын қызметін біле бермейді. Ал арнайы жасақ бөлімшелері терроризмге қарсы күресу мақсатында құрылған. Жыл сайын арнаулы мақсаттың сапында қызмет еткісі келіп, ниет білдірген өрендерінің қатары артып келеді. Ереуіл атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай. Істері түгесілмеген кешегі Исатай мен Махамбетті ерлердің бүгінгі басарлары тұғырлы тәуелсіздігіміз бен баянды болашағымызға кепіл.